Қытайда 1,5 миллионға жуық қазақ тұрып жатыр. Шыңжаңдағы барларымыз Бейжіңге еш қауіп төндірмейді. Алайда Қытайдың саяси режимі қазақтарға қысым көрсетіп жатыр. Қытай ақпарат көздері көбінесе дүниедегі ең сенімді әріптесіміз, досымыз Қазақстан деп жар салады. Алайда осы жерде қытайлар шынында да қазақ ұлтын жақсы көре ме, шынымен жанашырлық істей ме деген заңды сұрақ туындайды. Себебі қазіргі уақытта Қытайдағы қазақтарға қарсы жүргізіліп жатқан саясат бұл сұраққа тек қана жоқ деп жауап бере алады. Мен сіздерге Қытай билігінің қандай жолдармен қазаққа қысым жасап жатқанын қазір көрсетейін. Бүгінде Қытайдағы саяси оқыту лагерлерінде қамалып жатқан қандастарымыздың нақты саны қанша екені беймәлім. Өйткені Қытайдың диктаторлық билігі мұндай ақпаратты жасыруға тырысып отыр. Бірақ сарапшылардың айтуынша, Қытайда мыңдаған қазақ қамалып қалған. Соның ішінде әрбір қазақ шырылдап Қытайдағы туысы болсын, туысқа қалай туысқан емес, бүкіл қарға тамырлы қазақ бір-біріне туысқан. Қазір осы экспансияға қарсы біреуіміз дауыс көтеріп, біреуіміз осындай бір әрекет жасап, ең болмаса қимылдап ұлт екенімізді көрсетпейтін болсақ, ертең қазіргі Қытайда ашылып жатқан лагерь Қазақстанда ашылса да ешкім таң қалмайды. Қонақ үйлерге жатқызып, өздері арақ ішіп, қаңғып біреудің астына салып беріп, және оны бопсалау үшін видеоға түсіріп, қол аяғын шынжырлап қонақ үйде қамап кетіп, үлкен кіші дәретін төсекке жіберіп жатқанын боқсыдығына малынып айтып беріп отыр. Қанша еркектің зорлағанын білмеймін дейді. Осыдан артық қорлық бар ма? Осыдан артық қорлық бар ма? Осы қорлықты әлемге жеткізейік деп шырылдап жүрміз. Бұл біз білген 1% ақпарат. Алда өмір болса, біз олардың біздің бауырларымызға не жасағанын білген кезде, мүмкін олар тұқым қалдырмайтын болып кетер. Мүмкін бітті олар, сол өлген беті жоқ болар. Мүмкін әйелдер бала тұтылмас болып кетер. Мүмкін еркектер мәңгі бақи бала сүймес болар. Көз алдымызда тірі жүргенмен 20-30 жылдан кейін бәрі жоқ болады. Бұл аңыз емес. Бұл кешегі 31-33-те 4,5 миллион қазақ, 2,5 миллион украин қырылып қалғанды біз кинодан көрген сияқты кино емес. Ұйқымызды ашайық, біз кино көріп тұрған жоқ, біз бұл дәл осы сағат, осы минутта жүріп жатыр. Біз осы жерде еркін болып, әзілдеп, соғым басына шақырып, қазақтар бірімізді біріміз өсектеп жатқанда, дәл қазір 500,000, мүмкін 700,000 қазақ түрмеде Қытайдың тепкісінде отыр. Туалетке барайын десе бара алмай. Кеше Күлзира Әуелхан қыз айтты, туалетте 2 минуттан артық отырғанда басыңа кеп тоқтайықпен ұрып-ұрып жібереді дейді, талып түсесің дейді. Қазақтар Қытайда қандай қысым көріп жатыр екен? Қазақтардың өзінен сұрастырайық. 600-700 болып кетті қыздар. Адам көбейіп кеткенде жаңағы палатаға сыйыспай, сөйтіп көптен жаттық. Бір карауатқа 2 қыздан жатып қалдық. Туалеті де бүтін бәрі ішінде. Сол ішінде болғаннан кейін ол жерде кейін ауру көбейіп кетті. Ауырдық бәріміз. Жаңағы бір рет, екі рет қателік жасап қойсаң, бір қараңғы үй бар. Соған қамақ қояды 24 сағат. Оған біздің жатақтан 2 қыз кірді. Тек сағыз шайнақ қойғаны үшін кірді та. Енді ол жер қараңғы, есік терезесі жоқ. Тек подвалда болады та. Тек отыра алмайсың, жата алмайсың, өзіңді кеңінен тік тұрасың. Мені кім түсінетінін білмеймін. Я даже не знаю, кто меня может понять. Я до сих пор старался оставаться спокойным. Қазақ әйелдеріне өз жерде сол өлең жаттай алмағандар өлең жаттап тұрады. Өз жердегі қысым қазақ әйелдеріне шашын қиғаны қиын болды. Кейбіреулердің ұзын шаштары болды, соны қиды. Өз жерде 80 жастағы апаларымыз жатыр, 80 жастағы аталарымыз жатыр. Оған мен өзім куәмін. Заң алдында да, басқаның алдында да мен куәгермін. Сексуалдық жағынан, сексуалдық зорлық, зомбылық болды ма түрмелерде? Зорлық, зомбылық болғанда жігіттерді ұрғанын көрдім, шыңғырғанын естідім, айғайлаған. Енді қыздарды зорлағанын көрмедім.
Әйтеу естідім, бірақ көрген жоқ, өтірік айтпаймын. Бірақ те естідім, бірақ көрмедім. Қыздар зорлап отыр деген сөзді мен естімедім. Шыны керек. Бірақ та жігіттердің айғайын естідім. Таяқ жегенін естідім, ойбайлағанын естідім. Құтқар дегенін естідім. Өзім де ойбайладым. Қайрат қылдың, қайратқа керек қой. Сіздер мына адамдардың ойларын қазір естідіңіздер. Бұл орайда менің айтқым келіп отырғаны, бұл не деген сұмдық? Қатыгездік. Біз биліктен Қазақстан азаматтығы бар қазақтарды Қытайдағы лагерлерден шығаруын талап етуіміз керек. Қандастарымыздың Қытай лагерлерінде отырмау қажет. Қазақстанға оралсын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев пен Дариға Назарбаева осы маңызды мәселені шешіп алуға міндетті. Егер олар осы проблеманы шеше алмаса, онда билік тағынан екеу де кетсін. Бізге қазақ халқының проблемаларын шеше алмайтын билік керек емес. Екеу де зейнеткерлікке шықсын. Бізге намысы бар саясаткерлер керек. Қазақ халқының қамын ойлайтын саясаткерлер қажет. Біз мына мемлекеттен не күтеміз? Бұл билік тіпті Сайрагүл Саудбайды да қорғай алмады. Ақырында Сайрагүл біздің билігімізге сенімді болмай жатып, Швецияға ұшып кетті. Себебі Швеция қазақты Қытайдан қорғай алады, ал қарызға белшеден батқан үкімет Қытайға тіс жарып, ештеңе айта алмай атыр. Сол себепті Бейжің біздің үкіметті елемей отыр. Мен Қытайда екі мәрте болдым. Қытайдың жүргізіп жатқан саясатын өз көзімен көрдім. 2007 жылы Үрімжі қаласында бірнеше ай болдым. Сіздерге айтарым, Қытайда ресми түрде этникалық сегрегация қолданылады. Мысалы, мен Шыңжаң аграрлық университетінде оқыған кезімде ұлттық хань студенттер бір жерде оқығанда жатқан, аз ұлттар бөлек жерде. Ұлттық хань азаматтар үлкен мансапқа қол жеткізе алады, ал аз ұлттардың өкілдері жоғары лауазымдарға қол жеткізе алмайтыны белгілі. Мен мұны этникалық тепе-теңсіздік деп есептеймін. Достар, өз басым қарапайым қытайларға еш қарсылығым жоқ. Тек Қытайдың билігіне ғана наразылығым шексіз. Тағы бір мысал келтірейін. Мен Қытайда болған кезімде сондағы бірнеше қазақ қыздарын кездестіргенмін. Ол қыздар қазақша сөйлей алмайды, тек қытайша ғана сөйлейді. Қытайландыру саясатының кесірінен мыңдаған қазақ қыздары қазақ тілін білмейді. Осыдан барып, олар қытайларға тұрмысқа шығып жатыр. Қазақ қыздары ғана емес, ұйғырлар мен қырғыздар да қытай жігіттеріне тұрмысқа шығуға мәжбүр. Қысқасын айтқанда, Шыңжаңда қазір ассимиляция жүргізілуде. Мәселен, мына ұйғыр қыздарына қараңыздаршы. Қытай билігі өкілдерінің қазақ тілін менсінбей жүргендерін байқадым. Мысал үшін, бір жыл бұрын Бердібек Сапарбаев аудармашы болып істейтін Қытай азаматшасына қазақша сөйлемегені үшін қатаң сөгіс берді. Видеоны тамашалайық. Мына машинаңыздан қазір мен өзі түсініп отырмын, бір отырмын, отырмын. А? Казахского мы не можем говорить, только с русским. А если русский язык не знаю, что там делать? Нет, если по-русски разговаривать, то есть выступали бы, я бы сразу перевела. Вам что вы казахский язык не знаете? Государственный язык какой язык? Казахский и русский, но я же сама китаянка, поэтому... Я задаю вам вопрос. Государственный язык какой в Казахстане? Казахский и русский. Нет. Казахский язык – государственный язык. Русский язык – язык межнационального общения. Mm. Поэтому надо стараться, чтобы и государственный язык знать.
негізі Қытай шенеуніктері қазақ тілін шынымен де менсінбей жүрген сияқты. Қытайдың елшілігі сайтына қараңыздаршы. Ол сайтта бәрі қытай тілі мен орыс тілінде жазылған. Ал қазақша бірде-бір сөз жазылмаған. Бұл менсінбеушілік емес пе? Құрметті Қытай елшілері, Қазақстанда қазақ тілі мемлекеттік тіл болып саналады. Осыдан барып, қазақ елінде мемлекеттік тілді құрметтеу керек дегенді ұмытпаңыздар. Қазақ тіліне аса құрметпен қарауларыңызды сұраймын. Мен дадам сенімдім. Мен дадамның күнәсі жоқ. Мен дадам жақсы. Мен дадам Қытайда тұрмайды. Мен дадам жақсы. Мен дадам қатты жаздым. Дадам. Сіздерден көмек сұраймын, әкемді әкеттеріңізді. Әй, сағындым. Құз басымның бүтін болғанын қалаймын. Күл әлемнен шешімді әкеліп беруіңізден сұраймын. Мен шешімді қатты сағындым. Жаңа айтқанымдай, мен Қытай халқына қарсы емеспін. Олардың арасында жақсы адам көп. Менің біраз Қытай достарым да бар. Дегенмен Бейжіннің қазаққа қарсы саясатына наразылық білдіруіміз керек. Егер ертең Қытайдағы қазақтар жойылып кетсе, бір сүгіні біздің кезегіміз келуі мүмкін деп ойлайды көп деген азаматтарымыз. Қандастарымызды заңды түрде жақтаудың уақыты келді. Өз қарындастарымызға, бауырларымызға қолдау көрсетейік қалайық. Мына Қытай елшілігінің электрондық поштасы. Мына пошта арқылы өз наразылықтарыңызды Қытай үкіметіне білдіріңіздер. Қазақ тілінде, орыс тілінде, Қытай тілінде де хат жіберулеріңізге болады. Қытайдағы қазақтардың мәселесін көтеріп, оларды түрмелер мен лагерлерден босатуды талап етіңіздер. Қорықпаңыздар. Біздің күшіміз бірлігімізде. Бір сөзбен айтқанда, достар, қандастарымызға немқұрайлы болмайық.